Ахымдағы эпидемиологиялық маусымға даярлық барысында облыстық бюджеттен 115 мың доза екпе сатып алынған. Сондай-ақ Жамбыл, Қордай аудандары қаражатына тағы қосымша 2403 доза вакцинамен толықтырылды. Бұл мәселе облыстық тауарлар мен қызметтерді бақылау департаменті жұмысының 10 айлық қорытындысында баяндалды. Биыл қызылша вирусының Өзбекстан, Қырғызстан республикаларынан, Ақштан, сондай-ақ еліміздің Алматы, Нұрсұлтан қалалары мен Түркістан облысынан әкелінген 45 жағдайы тіркелген. Сонымен қатар індеттің облыс бойынша екпе егілмеген халықтың арасында да таралуы байқалған. Биылғы жылда облысымызда 431 қызылша жағдайы есепке алынған. 22 қарашадағы мерзімге облыста 9-10 айлық жастағы 15528 бала, 40 жасқа дейінгі 3359 медицина қызметкері, сондай-ақ науқастармен қарым-қатынаста болған 1040 тұлғаға қосымша егілген. Облыс аймақтары бойынша егілмеген халықтың арасында таралуы байқалған. Ағымдағы жылда облыста қызылшаны тіркелу 15-ші қаңтардың аптасына 6 жағдай тіркелді. Ең көп тіркелген 17-ші аптада 44 жағдай тіркелген. Сонымен қатар жиын барысында тамақ өнімдерінің қауіпсіздігін қамтамасыз ету жайында сөз қозғалды. Облыс халқы арасында тамақтан уланудың алдын алу және қауіпсіз емес тамақ өнімдерінен қорғау мақсатында 3450 қадағалау объектілерінде тамақ өнімдерін өндіруге, тасымалдауға, сақтауға және өткізуге жүйелі қадағалау жүзеге асырылған. Әсел Ишанбек, Леспек Әбжапар, Шетжет Ньюс.